Өзгеде жаңалықтарға тоқталсақ, жаңа жылдық шырша мерекесі Маңғыстау ауданында да аталып өтті. Аудан әкімінің шыршасына үздік біліммен көзге түскен оқушылар мен аз қамтылған отбасының бүлдіршіндері қатысты. Жаңа жылдық сыйлықпен қатар ақ тілегін ала келген аудан басшысы балаларды құттықтап әрқайсына 50 мың теңгенің сертификатын тапсырды. Жасыл шыршаның жанына жиналған бүлдіршіндер өнерлерін ортаға салып, ән мен биден шашу шашты. Сондай-ақ жаңа жылдық шырша мерекесін шетпе психологиялық педагогикалық түзету мемлекеттік мекемесі де атап өтті. Толығырақ келесі бейне сюжетте. Жасыл шыршаны айнала әндеткен балақайлардың көңіл күйлері жоғары. Әсем безендірілген сарайдың іші құдды ертегі әлемінде жүргендей сезімге бөлейді. Балалармен бірге шырша әнін шырқап, ерекше әлемге саяхат жасаған аудан басшысы балақайларды мерекелермен құттықтап, оларды білімді, білікті, өнерлі болуға шақырды. Сондықтан құрметті оқушылар, бәрімізде жақсы оқимыз ба, солай ма? Сіздер жақсы оқыңдар, біз сіздерге жақсылықты жасай береміз. Сондықтан баршаңызды келер жаңа жылмен шын жүрегімен құттықтайым. Дендеріңіз сау, отбасыларыңыз аман болсын. Жаңа жылда табыстан табысқа жете берейік. Мереке құтты болсын. Мерекелік кешке ауданның 21 мектебінен 100 бала қатысты. Олар сахналық қойылымға қатысып, ән айтып би биледі. Тауық жылын табыспен аяқтап, ит жылынан жақсылық тілеген бүлдіршіндер қазақтың ұлттық ойындарын ойнап, кештің ажарын аша түсті. Балақайларға бақыт сыйлаған жаңа жылдық шырша шетпе кетінде де жалғасты. Түрлет-түрлет жаңа жылды бастау алған мерекелік шараны шетпе психологиялық педагогикалық түзету мемлекеттік мекемесі ұйымдастырды. Оған 18 жасқа дейінгі мүмкіндігі шектеулі сөйлеу қабілетінде бұзылысы бар 59 бала қатысты. Қауыннан да басқарақ, қарбыздан да басқарақ, семіріпті бақшада қандай ол басқа бақ. Баладың қонағы түрлі тарта соғарлы, енді дала алақа яқ күмішке толады, жұрттың бәрі атадай қасан жомарт болады. Ерекше балаларға арнап аудан басшысы сыйлық сыйлады. Мекеме ұстаздары ертегіден қойылым көрсетіп, кішкентай көрермендердің көңілін көтерді. Ғалия Кенжібаева, Берікбол Төлепбаев, Айна Ақпарат.